сәлеметсіздер ме балалар бүгінгі сабақ сегізінші сынып қазақ тілі екінші бөлім адамзаттық құндылықтар және әлем мәдениеті фонетика сабақтың тақырыбы ислам өркениеті және түркілер осы сабақ арқылы оқушылардың қол жеткізетін мақсаты тақырыбы ұқсас ғылыми және публицистикалық стильдегі мәтіндердің тақырыбын түрлерін құрылымын салыстыра талдау және сөйлеу ағымындағы интонацияның құрамдас бөліктерінің бірі кідірісті сөйлеу мәдеріне сай қолдану жаңа материалды ұсыну алдында бүгінгі сабақта нені меңгереміз адамзаттық құндылықтар және әлем мәдениеті бөліміндегі ислам өркениеті және түркілер тақырыбында бүгін біз түркілердің ислам тарихына араласуы жайлы тарихи мәліметтермен таныса жүріп тілдік тұрғыдан талдаулар жасап сөздердің орфографиялық заңдылыққа сәйкес жазылуына назар аударамыз және тәжірибе жүзінде тапсырмалар орындаймыз ол үшін сегізінші сыныптың қазақ тілі оқулығында адамзаттық құндылықтар және әлем мәдениеті бөлімінде берілген ислам өркениеті және түркілер тақырыбындағы екі мәтінді түсініп оқыңыздар тақырыбы ұқсас ғылыми және публицистикалық стильдегі мәтіндердің тілдік құрылымы мен стилі жағынан айырмашылықтарын анықтаңыздар бірінші мәтін ислам әлемінде сегізінші он бесінші ғасырлар аралығында дүниеге келген ғылыми жаңалықтар мен әдеби туындылар әлем мәдениеті мен өркениетінің даму барысына жаңаша қарқынмен бағыт берді соның ішінде түркінің ұлы ғалымдары мен ақындарының туындылары ислам өркениетіне мол үлес қосты түркілердің ислам тарихына араласуы ші ғасыр аяғында басталады бұдан кейінгі кезеңде түркі тарихын ислам тарихынан бөле жара қарастыру мүмкін емес деп басталса екінші мәтін әбу насыр әл фараби ислам философиясының негізін қалаушылардың бірі үлкен ойшыл энциклопедист ғалым оның қалам түртпеген саласы кемде кем, кем. қайырымды қала тұрғындарының көзқарасы сынды трактаты бүгінгі күнге дейін өзектілігін жоғалтқан емес қазіргі таңда әбу насыр әл фараби мұрасы өзінің тарихи отанына оралып егемен еліміздің ұлттық брендіне айналып отыр деп басталады құрметті оқушылар мәтінді оқып болсаңыздар осы мәтін бойынша пысықтау сұрақтарына жауап іздеп көріңіздер бірінші ислам тарихы кезеңдерінен нені байқадыңыздар екінші түркілер ислам діні мен мәдениетін қалай қабылдады үшінші сұрақ әл фараби мұрасының ұлттық брендке айналуын рухани жаңғыру бағдарламасы аясында қалай түсіндіруге болады құрметті оқушылар мәтін мазмұны түсінікті болса енді тапсырма орындап білімімізді шыңдайық бірінші тапсырма жоғарыда оқып танысқан ғылыми және публицистикалық стильдегі мәтіндердің тілдік құрылымы мен стилі жағынан айырмашылығын және өзара ұқсастығын анықтап вен диаграммасына түсіріңіздер дескрипторы мәтіннің стильдік мен айырмашылығын ажыратады тапсырманы дұрыс орындайды екінші тапсырма жоғарыда оқыған мәтінде кездескен кісі есімдері мен жер су атауларын кестеге сәйкес жазыңыздар мысалы бірінші бағанға кісі есімі мен жер су атауларын екінші бағанға орфографиялық заңдылыққа сай жазылғандығын көрсетесіздер мысалы мұхаммед мұстафа кісінің аты жөні бас әріппен жазылады Харезім, жер су атауы болғандықтан бас әріппен жазылады дескрипторы тапсырманың орфографиялық нормаға сай жазады тапсырманы дұрыс түсінеді балалар сендер бұған дейін сөйлеу ағымындағы интонацияның құрамдас бөліктері жайында түсінік алдыңыздар соның бірі кідіріске байланысты үшінші тапсырманы орындауды ұсынамын бұл тапсырмада абай өлеңін оқып кідіріс белгісін қойып өлеңді көшіріп жазуларыңыз керек дескрипторі өлеңді көшіріп жазады кідіріс белгісін дұрыс қояды құрметті оқушылар берілген тапсырмадағы кідіріс дегеніміз әдебиет сабағында өлең жолдарында кездесетін бунақ. сол бунақты табасыздар алланың өзі де рас сөзі де рас рас сөз еш уақытта жалған болмас көп кітап келді алладан оның төрті алланы танытуға сөз айырмас махаббатпен жаратқан адамзатты сен де сүй ол алланы жаннан тәтті адамзаттың бәрін сүй бауырым деп және хақ жолы деп әділ етті ал балалар білімді бақылау айдарымен бүгінгі сабақта өтілген материалдар негізінде тест түрінде берілген үш сұраққа жауап берулеріңізді және өз жауаптарыңызды дұрыс жауаппен салыстырып көрулеріңізді ұсынамын бірінші сұрақ жалқы есімге айналған эпитетті күрделі атауды анықтаңыз шапырашты наурызбай қыз жібек мұхтар әуезов ойсыл қара екінші кідіріс нені білдіреді акустикалық дыбысталудың тоқтағанын білдіреді ойдың аяқталғанын білдіреді келесі сөздің жалғасқанын білдіреді сөз тіркестерінің оқылуын білдіреді интонацияның құрамдас бөлігі қарқынды өзгертіп айтуға бола ма көтеруге бәсеңдетуге тағы басқалай болады өзгертуге болмайды тек көтеруге болады тек бәсеңдетіп айтуға болады тест сұрақтарының барлығының дұрыс жауабы а нұсқа өзін өзі бағалау немесе өзін өзі тексеруді мен геометриялық фигуралар арқылы бағалауды ұсынамын Өш тапсырма бойынша жауаптарың сары түстегі шамамен сәйкес келсе өш бұрыш қызғылт болса төрт бұрыш, ал көк түспен сәйкес келсе бес бұрышты фигураларын жинайсыздар сабақтың соңында кім қай фигураны көп жинаса білім деңгейін өзі білет балалар бүгінгі сабақ барысында білгенімізді ары қарай дамыту үшін абай құнанбаевтың жиырма алтыншы қара сөзін оқып келуді және сол жиырма алтыншы қара сөзде не түсінгендеріңізді жазуды беремін және оқулықта тапсырмадан кейін өзіңді тексер айдарымен берілген тез сұрақтарын оқып танысыңыздар ал балалар бүгінгі сабақта кім қай тапсырманы қалай орындады сабаққа қалай қатысып не меңгергенін байқау мақсатында төрт сөйлем әдісі арқылы сабаққа кері байланыс жасауды беремін бірінші менің ойымша екінші себебі үшінші мысалы төртінші қорта айтқанда деп сабаққа кері байланыс жазыңыздар сау болыңыздар